Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Шавкат Рахмонов пен Белал Мухаммад арасындағы жанжал күннен күнге өтіп бара жатыр. Қос жауынгер бір-бірінің тарапына түрлі сөздер айтып ерегісті жандандыра түсуде. Бірақ бір айтатын тұсы ешқандай тарап жеке басқа өтпеуде. Осыған қарап, жан жақтан басқаша бір ой қалыптасуда. Мен де бұл ерегіс алдағы жекпе-жекті қыздыру үшін ба деген ойға келдім. Мысалға, бұл кикілжіңде үшінші тарапта бар. Ол Камару Усман. Дегенмен Камару мұнда араласып жатқан жоқ. Ата аталғанмен өзі тым тырыс. Бұдан шығатын нәтиже сол 90 айындағы чемпиондық жекпе-жек болады. Белал Мухаммад пен Шавкат Рахмонов. Айтпақшы, Белал қазақстандық жанкүйерлерге де тиісіп өтті. Негізі тиісетіндейі де бар. Біздің фанаттар оның инстаграмына шабуыл жасағанда басым көпшілігі қазақтың туын ғана сала береді екен. Осыған қарап, Мухаммад, сенің жанкүйерлерің сауатсыз ба? Жаза алмайды, туды сала береді деп тиісті. Қазақтар, ағылшынша бірдеңе жазыңдаршы. Білмесеңдер, Google сендерге көмекші. Жазатындарыңды сол жерде аударып сала беріңдер. Түбі бұл, сынды біз көреміз. Шет айқындала бастады. Көп күттірмей, супер жекпе-жек тарихи төбелес қарашайында өтсе дұрыс болар еді. Енді күтеміз. Бұл шоуда сыртынан Дана Уайттың өзі бақылап отыр. Жетер жеріне жеткенде тоқтатады да, бәсекені ресми түрде жариялайды. Неге олар мұндай қадамға барды? Неге медианы көтеріңдер деген тапсырма берді? Бұл енді бизнес тұрғысынан дұрыс нәрсе. Онсыз да UFC 12 қыркүйекте зор шығынға ұшырайды. Лас-Вегастағы сферада өтетін кеш шығынмен аяқталатындығы қазірден белгілі. Өйткені аудиторияның басым бөлігі бұл күні Канело Берланга жекпе-жегін қарайтын болады. Артынша тағы бір пайда алып келмейтін кеш UFC-ге қажет емес. Белал мен Шавкат кездесу әрине кезекті ивенттің басты оқиғасы болады. Дегенмен Шавкаттың да, қарсыласының да аудиториясы өте аз. Мухаммад американдық болғанмен оған тек Палестина жанкер болады. Ал қазір бұл ел қандай жағдайды екендігін өздеріңіз білесіздер. Ал 20 миллион халқы бар Қазақстан тіптен теңіздегі бір тамшыдай ғана үлес қоса алады. Шавкатқа сол 20 миллионның 10%, яғни 2 миллион жанкүйер болатын шығар. Бұдан қалды, біздің елде ақылы трансляцияны ешкім сатып алмайды. Қазақтар реті келсе пираттық көрсетілімдерге жүгінеді. Міне, пайдасыз деп отырғаным осы. Профи бокста да, ММА-да да біздің жауынгерлерді елемейтіндік осыдан. Оларды чемпион етуде тиімсіз. Осыдан ақ UFC-де неге ресейліктер, қытайлықтар көп екенін түсінуге болады ағайын. Ал енді тағы бір UFC жауынгерімізге тоқталайыншы. Әңгіме Бекзат Алмахан жайында. Бұл спортшымыз 26 қазан күні Абу-Дабидегі UFC турнирінде бақ сынауы деген мүмкін. Дәл қазіргі сәтте ол жарақатынан толықтай айығып, жаттығу жұмыстарына кірісіп кетті. Өз сторисінде ол осы бір турнирге қатысты мәлімет берген болатын. Естеріңізге салайын, бұл Хамза Чимаев пен Роберт Уитакер кездесуі болатын сын. Алмаханда қарсыласта бар болуы керек, бірақ әзірге айтылмауда. Естеріңізге салайын, ол 3 наурыз күні UFC-де дебютін өткізген болатын. Бірақ бірінші сында Омар Нурмагомедовпен шығып ұпай санымен ұтылды. Десе де кездесу енді басталғанда Бекзат қаһарлы қарсыласын нокдаунға түсіріп, бір аунатып тұрғызған еді. Өкінішке орай ары қарай төпелеп кете алмады. Қарсыласпен аяқта тұрып айқасу қауіпті екенін сезінген Омар ары қарай күреске өтіп, соңына дейін үстінде жатумен болды. Бұл сын қазақ жауынгеріне кәдімгідей танымалдық алып келген. Енді оның келесін бәрі үмітпен күтіп отыр. Алмаханнан біз тек жеңіс күтеміз. Енді профи бокс тақырыбына ауысайын. Ертең Дубайда біздің профиіміз Абылайхан Құсайынов кезекті кездесуін өткізеді. Қарсыласы угандалық Абдул Азизи болады. Бұл боксшы туралы еш нәрсе айта алмаймын. 12 кездесуде жеңіске жеткен, бір сынын ұтылған. Жалпы 13 бәсекенің 12-сін Дубайда жасапты. Бір рет өз елінде бокстасқан. Абылайханның да көрсеткіші дәл сондай. 12 жеңіс және бір жеңіліс. 23 жылы Мәскеуде ресейлік Артур Субханкуловтан ұтылғаны бар. Құсайынов өте тыныш боксшы. Мына бір кездесуін өткізетіндігін мен шынын айтсам Мадияр Ашкеевтің инстаграмынан білдім. Онда да жай Дубайда жолығып жатқан видеосын салған екен. Соны қазбалай келе жекпе-жек болатынын біліп отырман. Неге ол үнсіз? Неге инстас арқылы жарнамаламайды? Сосын жүреді, кездесу жоқ, ешкім шыққысы келмейді деп. Құсайынов 2015 жылы профиде бокстасып бастады. Батыр Жүкенбаев Садриддин Ахмедовтермен басында Канадада болды. 2018 жылы ол жақтан кетті. Содан бері 4 қана жекпе-жек өткізіпті. Белсенділігі өте төмен. Бір кездері мен бұл баланы жақсы жарнамалаған едім. Алайда активі өте төмен болғандықтан өзімен өзі ұмытылып қала берген. Енді міне қайта жылт етіп шығып отыр. Алдағы жекпе-жекті ұтып алуға мүмкіндік мол. Және ары қарайда Абылайхан тоқталмаса екен. Бейнематериал ұнады, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.